Оңтүстік аймақтық қолбасшылық әскери бөлімшесінің қатардағы сарбазы Әсет Абылғапаров өңірдегі ең ұзын бойлы әскери қызметші. Оның бойы 1,98 м, ал аяғының өлшемі 47. Алып жігіт Жамбыл облысының тау қорықшы құрылымының артиллериялық батареясында қызмет етеді. Алып жауынгермен әріптесім тілдесіп айтты, сюжетті бірге көрейік. Әсет Абылғапаровты байқамау мүмкін емес, ұзын бойы алыстан көзге түседі. 2 метрлік бойға небары бірнеше сантиметр жетпей қалды. Өзі осылай деп әзілдейді. Бойы да ойы да биік жігіт, қатарластарының алды бола білген. Ол кез келген уақытта көмекке келуге әзір. Бойым ұзын болғандықтан менен жиі көмек сұрайды. Ешкімнің бетін қаққым келмейді. Бір қызығы, есіктен кірген кезде елуге тура келеді. Бұған етім үйреніп кетті. Бой жағынан қиындық болмаса, 56-шы мөлшердегі киім табу Әсет үшін күрделі іс. Бірақ әскери бөлімшеде оған тиісті форма табылды. Многие удивляются, когда спрашивают, какой у тебя размер, говорю, 47-й. Адамдар бойымды көріп таң қалып жатады. Киімімнің, аяқ киімімнің өлшемін сұрайды. Осылай жаратылғандықтан ұялмаймын. Әсеттің отан алдындағы борышын өтеп жатқанына жарты жылға жуықтапты. Осы уақыт аралығында қатарластарымен достасып, әскери ортаға сіңісіп үлгерді. Тут кровати как раз моего роста. Жарты жылда керуетіме де үйреніп алдым. Оның ұзындығы да менің бойыма сәйкес келеді. Аяқтарым сәл шығып тұрады, бірақ ештең етпейді. Әсет Алматы облысының тумасы, әскерге шақырылғанға дейін жылу энергетика мамандығы бойынша білім алған. Әскери қызметші ел алдындағы міндетін мүдірмей орындап, осы салада қызмет етуді армандайды. Ақмарал Есімханова, Анастасия Сулейманова, Тимур Сейілхан және Руслан Ахатілла, хабар 24.